Ал, еліңмен жайнап. Ал, жігіттер, қыздар, бәріміз үш келдің санаймыз. Бір, екі, үш! Өзіңе жігіт тіле, жігіт. Бәрекелді. Ал, енді жаным, жайна, бүгінгі келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Саған өмірдегі бар жақсылық тілеймін. Өмірдегі ең басты армандарың орындалып, жақсы жар табуыңа шын жүректен тілектеспін. Бақытты бол. Әмин, рахмет. Жайна, келесі жолы ұзатылу тойында дәл осылай ойнап, күліп кездесейік. Жайна, серігіңді тауып, арманыңа жет. Ал, Жайна, сен енді 27-ге келдің, сондықтан да созып жүретін уақыт жоқ солай ғой. Иә. Сондықтан да серігіңді тауып, бақытты болуыңа біз шын жүректен тілектеспіз. Жігіттер, қыздар, неге барлығын кеуге шық деп қақсап қалдыңдар? Кеуге шығу маңызды емес. Ең бастысы байға шығып бақытты болсын. Сөзіңнің жаны бар. Ал, сол үшін барлығыңыз бақытты. Бақытты бол, Жайна, сенің денсаулығың үшін. Бақытты бол, туғаның болсын. Ал, Жайна, не үшін кетіп қалдың? Кеш енді ғана қызып жатыр еді ғой. Іштеме қазып барам. О, сәлем, Жайна. Мен саған жарты жылдық есепті алып келдім, сосын ма гүл саған. Кеше біздің балалар артық кетіп, сені ренжітіп қойған сияқты. Ақберген, кеуге тие дейтін жігіттердің бәріне ренжі беретін болсам, онда ешкіммен араласпайтын едім. Бірақ саған шынымен де кеуге тию керек. Қалжыңдаймын. Бірақ жүрегіңді ашсаң, қашанда осылай алдыңда тұруға дайынмын. Ақберген, ажырасқан жігіттер маған приоритет емес. Ля, қайдан жүрсің? Қандай жігіт, айтшы, келіп отыр. Басынан баса басықпа айтып бір. Аты кім, не жұмыс жасайды? Кеттік. Соған бола келдің ба? Жөндіші. Фитнес тренер, аты азамат. Мә, мұқты жігіт сияқты ғой, фитнес тренер болса. Қойш, ля.
мықты жігіт екен қайдан біліп қойдың? Енді сендей темірдей жүрегі бар қыздың. Жүрегін жібіткен жігіт мықты жігіт қой енді. Айтпақшы, мен машинада балаларым күтіп отырып кеттім, я? Ля, басың ба, соған бола келдің ба? Телефонмен айта салмайсың ба? Ойбай, сен телефонмен сөйлесе аласың ба? Екі сағат тұрасың ба, екі сөзім басын құрай алмай, маңқ-маңқ етіп. Айтпақшы, мен тойға көлік ала берем, я? Ала берші. Жақсы, давай. Жамбасын көтер, Жайна. Көтер, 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 аяғын түсір, мен саған қалай үретін. Жамбасын көтер, белін түзе, енді демін дұрыста. Қытығым керек. Жарайды, отыр, дем ал. Сәлем, қалайсың? Сәлем? Түнімен, телефонмен неге сөйлесін деп? Өкініп отсың ба? Жоқ, негіз соңғы кездегі ең пайдалы қызықты сөйлесу семемін. Демек сен күн сайын әртүрлі жігіттермен телефонмен сөйлесетін болып тұрсың. Семен ғана сөйлесем. Просто күнде жұмыстан шаршап келіп құлайым, құламасам кітап оқиым, кино көрем. Жарай, қалжың ғой. Сен осы неге спорт залға келесің? Бүкіл формаң орнында, жаратқан аттайсың. Тал бойыңда бір мін жоқ. Формамды сақтап қалу керек. Жұмыстан кейін стрессті осыған шығарам. Стрессті... Негізі стрессті басқа жолмен де шығару болады. Қаласаң, бүгін сонда жерге апарайын. Оғанда жер? Демек, келсесің ба? Барғасын көресің. Кел тұр. Тұр-тұр. Уақыт өтіп кетті. Демалсың аяқталды. Кеттік. Так, ат сенен шок, сен аттан шок. Лавутта мен атқы тұрған қалай кететкен? Қайдан білейін, стресс шығаратын жер деп алып келдің ғой. Қайтамыз ба енді? Армандама, қайтпаймыз. Бүгін бүкіл стрессің бәрін осы жерге тастап кетеміз. Нау мен лақтыратын сияқты жынданып тұрмаған қарап. Бұл красавчиктің аты лидер. Осы күнге дейін ешқандай да қызды лақтырмаған. Сендердің тілдеріңмен айтқанда бұл нағыз джентльмен. Қанша қызды алып келдің сонда осы жерге? Негізі сен ең алғашқы қызсың мұнда алып келген. Мә, маған киіп ал. Жасымерін қайдан біліп қойдың? Енді нағыз тренер өзінің клиенттерінің салмағын, өлшем бірлігін бәрін білу керек. Әбден дайындалыпсың ғой? Иә, бәрін жоспарлаған жақсы көрем. Тек жүрек қана жоспарға көнбейді, иә, лидер? Оған бәрібір ғашық болып қалсаң болғаны. Кіммен, қашан? Кеттік па? Өмірдің мен сеге бояларым Оната аласың ба? Стресстен құтылуға аттар көмектеседі. Қызық, иә? Сен де стресс аласың ба не? Иә, әрине. Күнделікті өмірде білімді, мықты, табысты жігіт. 21-ші ғасырда қыздардың бәрін сындыра алатын жігіттің образын өмір сүру үшін күнде стресске жұмыс жасаймыз. Бірақ қыздарда да солай ғой. Иә. Білімді, табысты, инабатты, сымбатты, ибалы жар, аяуланатын үшін өмір бойы жанталасамыз. Кей кезде осы жерге сыймай кетем. Европаға кетіп қалғым келеді. Емін еркін өмір сүру үшін. Қазақстанда емін еркін өмір сүру үшін неге дергі саған? Енді ол жақта әлде қайта жақсырақ қой дегенім ғой. Кел, мінгіз жіберейін. Отыр. Жылқыларымды қойшы. Азамат туралайтшы, қалай екен, қандай екен. Басы бос. Құрсын батты жігіт емескен. Ақылды, білімді, үш тіл біледі.
Ай, бы, шетель. Европада тұрғым келеді. Европада тұрғысындар ғо? Кеп тұрсын ба? Барып тұрғым ғо. Күшті. Азамат ба? Жүректі ғара. Еге көп? Бірте-бірте қызар әді жүр. Енді осы жүрттің айрылып қама. Есіңі бас еке болмай, мал еке болмайды. Айтпақшы. Сені малыңды еке қолып жүрген адам қайда? Оның тоқалы бар. Тоқал? Осын айтам. Оның екінші әйелге қарайтын уақыты да жоқ. Шамасы да жоқ. Кеше. Солын үстіне маған Рафаэл ауай кетіпті. Романтик. Иә. Махаббат үшін. Сәлем, Жайна, қалайсың? Сәлем, жақсы. Өзің қалай? Жақсы. Жұмыс тыныш па? Тыныш дегенде кеше біраз клиенттер үйді көруге келді. Жақын арада өтуі мүмкін. Сол? Басқа шаруа. Басқа дегенде не ғой? Кешке боссыңбыз, кафе, мафе, кино, пино дегенде. Әлде... Сәлеметсіз бе, Жайна ханым ба? Сәлем. Иә, мен. Мына гүлдер сізге. Рахмет. Сізді суретке түсіріп алсам болады ма? Әрине. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Ақберген, сенің клиенттермен өзің кездесе бермей қойбасам. Бүгінде экстремалды кездесу болады деп кеді кейіп келдім. Бұл жол дәстүрлі кездесу болғаннан кейін асығатта бас қатырмай ақ қойған дедім. Бас қатырмағаның өз болса білмеймін. Шын сүймеген адамыңа тұрмысқа шығармайды? Ол туралы ойлағым деген, неге сәлде болсын, махаббат болу керек сияқты. Махаббат сәлде болсын деген болмайды ғой. Махаббат болса толыққанды болу керек. Болмаса оның қажет жоқ. Ал меніңше бұл жағынан жігіттерге оңайырақ сияқты. Жігіт сүйгенін алады, қыз сүйгенін қалады дейді, жұрт айтады. Осын айтқан адамның өзі бір білімді адам деп айта алмаймын. Өйткені жігіттер де өзінің сүйгенін жете алмай қалып жатады. Жүгірмей ойнаңдар. Содан айта берші. Білмеймін, бір түрлі әңгімелер айтады бар ғой. Біреуге қатты ғашық болып жүрмен, содан қатты қиналып жүрген сияқты. Мен сұрадың ба? Сен көрінген жігітке ырбың көтеріп жүретін уақытың жоқсың ба? Асықпаған, арба мен қоян алады деп, 27 жас деген катастрофа емес қой. Секірме! Маған қарашы. Есіп отырмын ғой. Саған қоян емес, күйеу керек. Көріп тұрсың ба, мен 27 жасында екі балам, күйеуім бар. Сен жүрсің әлі сопиып. Сезім болмаса, оны да өзімізді қинамаймын. 27 жастан асып 40 жасқа керсем де өзім сүйгеніме ғана шығам. Сенің 40 жасында кім алмақшы? Білесің, жігіттерге қаз жап жасы 12-де бір гүл ашылмаған қыз керек. Жақсы жігіт болса тие басайшы. Махаббат бірте-бірте келеді ғой ұзақ. Сен болмасын осының бәрін кім айтады? Рахмет көп. Кетуім керек. Айтасың ғой. Негіз ұнай ма саған? Ұнайды сияқты білмей. Жүгірме! Сәлем, Азамат осында ма? Осы жерлерде жүрген. Рахмет. Мына жақта жоқ. Раздевалкада емес па? Мүмкін.
күнің дейін қаласың ба? Кейін ма не? Онда неге сен мен сөйлеседі? Сен қыз бар ғой, шатастырып тұрған сияқтысың. Азамат емес шығар жігітпен сүйіскен. Эх, жауап берсейші тезірек. Жанымда жаным сен барда, жайлы көңіл тұнық сана. Сәлем, Жайна, қалайсың? Сәлем. Кімнен тұқылып отырсың? Ешкімнен, келіп отыр. Не ғой Ақберген? Бүгін мен үйден жұмыс жасайтын шығармын. Ана жігіт кім саған келіп тұр ма? Сөйлесем бе? Шын ба? Сөйлесе аласың ба? Онда тұрған не бар? О да бар, денсаулық, менде де бар. Жоқ, сен маған жұмыста керексің. Жарайды, байқап жүрші әйтеуір, бірақ бір өреніштісе маған айт, жарай ма? Жарайды. Айтпақшы, бүгін бір клиент келді, соған мұна үйді көрсету керек. Онда мен осы жерге барай берейін, сен жұмысқа бар. Бір өмірі сұрап жатса, мен ауыр қалып деп айта салшы, ә? Ана жігіт сұраса ма? Әсіресе соған. Жайна. Азамат, сен бай үздеп жүрген клиент? Сәлем, мен не үздеген жоқым, мен сен іздедім. Неге менен қашып жүрсің? Ал сен қалай ойлайсың? Кешірші, Жайна. Мен саған бәрін түсіндіруге келдім. Не түсіндіресің? Мен саған кішкентай бала емеспін. Саған мен ұнамаймын, солай ғой. Бара бер онда. Маған тек қана сен емес, жалпы қыздар ұнамайды деп айтайын деп келгем. Онда не үшін шақырдың мен кездесуге? Жүре бермейсің мен жігітіңмен кездесіп, адам басын қатырмай. Әкем! Әкем бәрін біліп қойды. Үйленбесең өлтірем деп отыр. Сондықтан сен адам құсағына ұнатқаннан кейін. Мүмкін өзгерерім деп көрейін дедім. Түсіндім, болды. Сонда саған өмір бойы сүймейтін адаммен жүре берген ұнай ма? Сонда не істеуім керек еді? Шешем болса жылап жатыр. Әкем менімен мүлдем сөйлеспейтін болды. Мен мына елде тұра алмайтын болдым, Жайна, түсінесің ба? Көшіп кетті онда. Жайна, түсінші? Тек сен ешкім байтып қоймашы, жарай ма? Қуасың ба? Елдің бәріне жігітім гей деп мақтанайын ба енді? Уақытыңды алған болсам кешір. Жайна, түсінші енді. Жіберші. Анда санда көңіл жабырқайды, жеңіл анда санда өмір дайындайды. Сын ебір анда санда
болсын. Ай, бұрын, жүрегім. Ой, жүрегім, бұрын, айтшы маған. Ой, срочно, срочно, реанимация, срочно. Жүрегім ба? Ием. Ай, болды, қарындас, брод, брод, сделайте. Қарындас, өткізем жүрегім. Үйіне қарай, бұрын, ішіне батыр, жаптас. Жаным ерте кепсің бұл. Жігіттер мазалап тұр ма? Жоқ, дос. Ешқандай жүрегім ауырып тұрған жоқ. Жай. Ауырсаң емдел, дос. Жүр жан. Жігіттер әлі қарап тұр, шыдай тұрмыз. Ыңғайсыз.